Бағақты әлі тарат болмапсыңдар. Той болса ғой таяқ балды. Базарға берген бұғақтар әлі машинасының ішінде жүр деп естідік. Әлі таратпаған ұқсайды. Құрманғалида бағақты қолтығында қысып жүрген. Ішкен жерінде қалмаса болды ғой. Содақалық боп бүгін таратып самай ма? Ерлан, сен қалай сөйлейсің? Көңіліне келеді деп ойламайсың ба? Ақырын-ақырын тарататын шығар. Міне әлпес досымыздың тойы да таяқ балды. Бүгін енді ақыл жайға жиналып қалған екенсіңдер. Той күні барлықтарың ат салысып, тойдың тамашасында, мерейінде асырып қайтатын өздеріңсіңдер. Енді жапа шегетін болдыңдар барлықтарың. Қонақпен бірге қонақ боп, қонақтардан бұрмас боп кетпей, аздап ішіңдер. Қанша ішсеңдер де бүгін қанып ішіңдер. Жапау, барсың ба? Бармын. Сен арақ шарапқа жауапты бол, өзің де соған бейімсің ғой. Мақұл, жарайды. Шайзат, Қақар, Жайдар. Бармыз. Сендер тойды қыздыруға жауаптысыңдар. Мақұл. Қалған күтушілер. Бармыз. Сендер әрбір музыка сайын қонақтарды майданға шақырып қыздыруға, билеуге жауаптысыңдар. Мақұл.